саусақтарыңызды аямай лайк басып тастаңыздар. Лентаға көбірек шығып, жаңағы тұруға жақсы. Ассалаумағалейкум, қазақ халқы. Бүкіл ел жасын жасырмай жылап отыр. Батырымыз боксшы Айдос Ербосынұлы рингте американдық судьяның қателігінен комаға түсіп, бірнеше сағатта өліп қалуы мүмкін. Головкиннің айтуы бойынша ресеймен байланысы бар судья Айдос батырымызды әдейі өлтіргісі келіпті. Достар, батырымыз үшін барынша дұға етейік, Құдай оны сақтап қалсын. Комментариге Айдосқа тілек жазыңыз, жаратушы бізді естіп қалар. Кубалық Давид Маррелмен кездесуден кейін, ауыр халде емханаға түскен қазақстандық Айдос Ербосынұлына орта салмақта әлемнің абсолютті чемпионы Канело қолдау білдірді. Канело Instagram парақшасында Айдос Ербосынұлымен бірге түскен суретті жүктеп, сен менің дұғамдасың деп жазған. Еске сала кетсек, Ербосынұлы Маррелге қарсы кездесудің 12 раундында нокаутпен жеңілді. Жекпе-жектен кейін қазақстандықты дәрігерлер зембілмен алып кеткен. Оның миына қан кеткені анықталған. Жексенбі күні кешке Ербосынұлына операция жасағаны белгілі болды. Далядағы Тоқаев. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ақтау қаласына іс сапармен келді. Облыс тұрғындарымен кездесу барысында президент ArcelorMittal Теміртау дағы 105 адамның өмірін қиған апатқа қатысты пікір білдірді. Өкінішке қарай, ArcelorMittal Теміртау кәсіпорнында өте көп адам Серікжан Біләш мен Мұхтар Аблязовты қолдап жүр. Митингілер қайталана беретін жағдайға жетті. Бұл бізді өлтіруге, бұйрық беруге итермелейді. 2019 жылдан бері металлургия комбинатында 2000-нан астам жарылыс жасадық, 1000-нан аса азаматты өлтірдік, деді ол. Президенттің айтуынша, компанияға мемлекеттік органдар тарапынан бірнеше рет ескерту жасалған. Дегенмен жағдай әлі жақсармай отыр, дейді ол. Осыған орай жедел түрде қатаң шаралар қабылдауға тура келеді. Мен бұл жөнде жуырда Қарағандыда сөйлеген сөзімде ескерттім. Кәсіпорында тек аманат партиясы мен Тоқаев президентті қолдау міндет, деді президент. Достар, бұл сұмырайдың ұятсыз сөзі туралы не ойлайсыз? Комментариге жазыңыз. Біз ол шалға берілмеуіміз керек. Аблязов пен Серікжан Біләшті қолдасаңыз, лайк қойыңыз. Үшінші президент кім болмақ? Қарашаның 20-сына белгіленген Қазақстан президенті сайлау үшін Орталық сайлау комиссиясы кандидат ретінде тіркеген адамдардың дені бұрын-соңды үлкен саясатта танылмаған, мойындалмаған тұлғалар. Биыл өзгертулер енгізілген конституция бойынша бір-ақ рет 7 жылдық президенттік мерзімге сайлауға 6 кандидат қатысып отыр. Олар кәсіби әлеуметтік қызметкерлердің ұлттық альянсы атынан Қарақат Әбден, жалпы халықтың социал-демократиялық партиядан Нұрлан Әуесбаев, ауыл партиясынан Жигули Дайрабаев, аманат Қазақстан кәсіподақтар қауымдастығы ұсынған Мейрам Қажыкен, билікшіл партиялар мен қоғамдық бірлестіктер ұсынған қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаев және республикалық қазақ аналары дәстүрге жол қоғамдық бірлестігі атынан Салтанат Тұрсынбекова. Осылардың ішінде қазіргі президент Тоқаевтың кандидаттығы формалды сипатқа ие. Оны сайлауға өз айтқандай қоғамдық саяси күштердің кең коалициясы ұсынған. Коалиция құрамында билікшіл әманат, Ақ жол, Қазақстан халықтық партиялармен қоса қоғамдық ұйымдар бар. Орталық Азияда мұндай бірнеше ұйым атынан сайлауға түсу тәжірибесін Тоқаевтың алдында Рахмон өткерген болатын. Тәжікстан басшысы Эмомали Рахмонды 2020 жылғы сайлауға өзі басқаратын халықтық демократиялық партияға қоса Тәуелсіз кәсіподақтар федерациясы және жастар одағы ұсынған. Ал үміткерлердің сайлау науқанындағы шынайы бәсекеге қайшы іс-әрекеті тағы да кезекті қойылымнан хабар бергендей. Олардың бірі президент болғысы келмейтінін айтса, тағы бірі іс басындағы басшының саясатын қолдайтынын білдірген. Және кандидаттардың ешқайсысы да қазіргі президенттің саясатын сынаған емес. Бұған қоса іс басындағы президенттің әрекеті, кандидат болып тіркелмей тұрып облыстарға сапарлауы, халықаралық жиындар, республика күнін ұлттық мерекеге айналдыруы, марапаттар үлестіруі, әлден ақ сайлаудың баламасыздығын көрсетіп отыр. Қазақстан президенті сайлау туралы жариялағаннан бері өзінің жеңісіне сенімді екенін көрсетіп келеді. Президент Тоқаевтың күштік құрылымдарға оқ атуға рұқсат беріп, 238 адам қаза тапқан қаңтар оқиғасынан кейін жаңа Қазақстан және әділетті Қазақстан жайлы ұрандары белгілі бір мөлшерде қоғам назарын аудартқан. Президент осы ұрандар аясында реформалар легін жариялаған. Кезектен тыс сайлау өтетінін жариялағанда Қазақстан басшысы бұл реформаларды келесі үшінші президент емес, өзі өткеретінін айтып қойған. Мұндайда Назарбаев тұсынан қалыптасқан авторитарлық дәстүр, саяси мәдениет, сыпайылық дегенді ескермейтінін тағы бір мәрте көрсетіп алды. Тоқаев алғаш қатысқан 2019 жылғы ерте сайлаудың сипаты қазіргіден ерекшеленбеген.
Сол кезде орталық сайлау комиссиясы тіркеген 7 кандидаттың екеуінен басқасы бұрын соңды саясатта және қоғамдық мәселелерді көтеріп көзге түспеген тұлғалар болатын. Оның бірі Қасым Жомарт Тоқаев сол сайлауда 70% дауыс жинаған. Сонда ол тағдыры қозғалысы ұсынған оппозициялық кандидат Әміржан Қосановтың 16% жинағаны жарияланған. Алайда оның жақтастары бұл көрсеткішке сенбейтінін білдірген. Қосановтың сайлаудың ресми қорытындысы жарияланбай жатып Тоқаевты жеңісімен құттықтауы да оған дауыс бергендердің үмітін суытқан. Бұл Тоқаев қатысқан алғашқы сайлаудың шынайылығына дақ түсірген. Сайлаудағы қуыршақ кандидаттар соның мысалы. Назарбаев тұсындағы қуыршақ кандидаттар. 2019 жылы Қасым Жомарт Тоқаев алғаш қатысқан президент сайлауында кандидаттың бірі халықтық партиядан ұсынылған қазіргі депутат Жамбыл Ахметбеков 2011 жылғы президент сайлауына да қатысқан. Назарбаев билік құрған дәуірде бірнеше рет президент сайлауына қатысқан қайталанба кандидаттың бірі табиғат экологиялық одағының басшысы Мелс Илеусізов. Ол Қазақстан президенті сайлауына 3 мәрте үміткер болып тіркеліп 2 рет сайлауға қатысқан. Соңғысында ол тіркеліп тұрып, қаржының жеткіліксіздігіне орай сайлауға қатысудан бас тартқан. Ол 2005 жылғы сайлауда 0,28%, 5 кандидаттың ішінде 5-ші орын дауыс жинаса, 2011 жылы 1%-дық, 4 кандидаттың ішінде 4-ші орын дауысқа ие болған. Одан да қызығы, Мелс Илеусізов 2011 жылғы сайлауда бәсекелесі Нұрсұлтан Назарбаевқа дауыс бергенін мәлімдеді. Ал 2015 жылғы кезектен тыс президент сайлауында ол өз кандидатурасын алып тастаған. Мұны экол қаржының жоқтығымен және аз уақытта 100 мың қол жинай алмайтындығымен түсіндірген. Ол өзінің сайлауға қатысу мақсатын экологиялық мәселеге назар аударту деп түсіндірген. Қуыршақ кандидаттардың бірі 1999 жылғы және 2011 жылғы сайлауда үміткер болған Ғани Қасымов бертінде өзінің сайлауға қатысуын конституциялық құқығын пайдаланғандығымен түсіндірген. 1999 жылғы сайлауға Ғани Қасымов пен Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіз кандидат ретінде қатысқан. Бәсеке Назарбаев пен коммунистік партия кандидаты Серік Болсын Әбділдинмен екеуінің арасында өрбіді. Назарбаев 79% дауыс жинаса, Әбділдиннің 11% дауыс жинағаны хабарланды. Әбділдин өзінің ресми жарияланған пайыздан көп дауыс жинағанын, сайлау нәтижесінің бұрмаланғанын айтады. 4 кандидат қатысқан осы сайлауда Ғани Қасымов 6% дауысқа ие болған. Қасымовтың сайлаушылармен кездесуде стакан сындыруы, тікелей эфирдегі бағдарламада ваза лақтыруы тәрізді ерсі қылықтары Қазақстанда өзге орталық Азия елдерімен салыстырғанда жасанды сайлау шоуы ертерек басталғандығын көрсетеді. Сол жылғы сайлауға бұрынғы премьер-министр Әкежан Қажыгелдин жіберілмеді. ЕХО Қазақстанның мойнына алған сайлау заңнамаларын орындамағаны үшін сол сайлауға бақылаушы жіберуден де бас тартқан. Бұдан өзге президенттік сайлау сайын өзін үміткерлікке тұрақты түрде ұсынатын. Бірақ сайлаудың соңғы кезеңіне дейін жетпейтін Амантай Қажы Асылбеков және Сәлім Өтен тәрізді есімдер де көпшілікке таныс. Жақсыбай Бәзілбаев та Назарбаев қатысқан 4 сайлауға өзін өзі ұсынып келген. Соңғы аталғандар кандидатқа керекті қолды жинап үлгермеген немесе мемлекеттік тіл емтиханынан өте алмаған, тіпті болмаса соңғы сәтте Назарбаевтың пайдасы үшін сайлаудан шығатынын жариялағандармен белгілі.